Аты аңызға айналған 28 панфиловшылардың қатарында болған жетісулық Мұсабек Сеңгірбаевтың есімі мәңгілікке ел есінде. Ер жүрек сарбас Мәскеу түбіндегі шайқаста жау танкілеріне тойтарыс беру үшін өз өмірін құрбан етті. Даңқты жерлесімізге 1942 жылы Кеңес одағы батыры атағы берілді. Жетісулық қаһарманның қан майдандағы батыл әрекетін ұрпақтары мақтан тұтады. Төлеген Мұсабеков мектеп қабырғасында атасының ерлігі туралы Кеңес одағының батыры Иван Шадриннің өз аузынан естіпті. Окопта иықтіресіп жатқан жауынгер Сеңгірбаев кенеттен атып тұрып жау танкісіне қаймықпай қарсы ұмтылған. Батырдың немересі балалық шақта оған аса мән бермейтінбіз. Ал қазір атамыздың батылдығы отан сүйгіштіктің айқын мысалы деп мақтанышпен айта алатынын жасырмайды. Ең бірінші жаңағы окоптан шығып, қолында қос гранатасы мен жарылғыш затын алып, белінде гранатасы бар жаңағы келген немістің танкісінің астына кірген екен. Бұл ерліктер деген енді кезінде бүкіл әлемді мойындатқан ерлік деуге де болады енді. Батырдың өжеттілігін өскелең ұрпақ та мақтан етеді. Бүгінде Мұсабек Сеңгірбаев есімі ауылға да, көшеге де, мектепке де берілген. Ал жас ақындар аталарының ерлігін жырға қосып келеді. Алғашқы жауды қайтарған Мұсабек батыр жерлесім, неткен қайсар батыл ер, танкіге тосқан кеудесін. Мұсабек ауылындағы білім ордасының ауласында батырға ескерткіш қойылған. Оқушылардың бойында патриоттық сезім қалыптастырып, отан сүйгіштікке тәрбиелеу үшін тәрбие сабақтары кейде батырдың мүсіні алдында өткізіледі. Мектептің алдында тұрған ескерткішті жан жағын тазалап, оқушылар қастерлеп, оған гүл шоқтарын қойып, оның ерліктерін еске алып, Мұсабек атаға деген өзіміздің құрметімізді білдіреміз. Ресейде 28 батыр туралы көркем фильм түсіріліп жатыр. Ал ауыл балалары жеңістің 70 жылдығына Мұсабек Сеңгірбаевтың ерлігі жайында театрландырылған көрініс әзірлеуде. Осылайша атамыздың рухына тағзым ету, соғыста шейіт болған күллі боздақтарға көрсетілген құрмет дейді батыр ұрпақтары. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.